127 сабақ жазбаша көбейту және бөлу алгоритмін қолдану. Бірінші есеп. Қандай мамандық иелері материалға жұмсалатын шығынды білуі тиіс екенін ата. Материалға жұмсалатын жалпы шығынды, бір бұйымға кететін шығынды санын қалай табуға болатынын есіңе түсір. Кесте бойынша есеп құрастыр және оны шығар. Бізде бір бұйымға кететін шығын 123 сантиметр, ал оның саны жалпы 3. Жалпы шығынды табу үшін, яғни 123-ті 3-ке көбейтеміз. Сонда 369. Демек, жалпы шығынымыз бізде 369. Келесі екінші суретте жалпы шығын берілген, саны берілген, бір бұйымға кететін шығынды анықтау керек. Яғни ол үшін 225-ті 9-ға бөлеміз. Сонда 15-ке тең. Яғни бір бұйымға кететін шығын 15 сантиметр. Келесі үшінші есепте бір бұйымға кететін шығын, жалпы шығын көрсетілген, санын табу керек. Яғни 384-ті 3-ке бөлеміз. Сонда 128-ге тең. Сонда бізде жалпы саны 128. Келесі екінші есеп, кестелер бойынша есеп құрастырып, оларды шығар. Бір бұйымға жұмсалатын шығын 4, ал жалпы шығын 20. Санын табу үшін, яғни 20-ны 4-ке бөлеміз. 20-ны 4-ке бөлсек 5. Ал бізде екі қатарда да саны 1-де, яғни 5 саны. Демек, жалпы шығын 35 метр, саны 5 болса, бір бұйымға жұмсалатын шығын табу үшін 35-ті 5-ке бөлеміз. Сонда 7 метр болады. Екінші есепте жалпы шығын 1-де, және бір бұйымға жұмсалатын шығын біріншісінде 4 метр, саны 6. Яғни жалпы шығынды табу үшін 4-ті 6-ға көбейтеміз. 24-ке тең. Екінші есепте де дәл осындай жалпы шығын 24. Бір бұйымға кететін шығын 3 метр, санын табу үшін 24-ті 3-ке бөлеміз. Сонда 8-ге тең. Үшінші есеп. А есебіне қарайық. 3 адамға құймақ дайындау үшін 6 алма жұмсалды. 8 адамға құймақ дайындау үшін қанша алма қажет? Яғни ол үшін біз 6-ны 3-ке бөлеміз. Сонда 2. Ал енді 8 адамға құймақ дайындау үшін қанша алма қажет екенін табу үшін 8-ді 2-ке көбейтеміз. Яғни 16 алма қажет. Келесі ә есебінде тігінші 4 көйлекті сәндеу үшін 24 метр таспа-бау жұмсады. Ұзындығы 42 метр таспа-баумен неше көйлекті сәндеуге болады? Ол үшін бірінші 24-ті 4-ке бөлеміз, 6-ға тең, және 42-ні 6-ға бөлейік. 7. Демек, 7 көйлекті сәндеуге болады. Қалған есептеулерді де дәл осылай шығаратын боламыз. Төртінші есеп өрнекті баған түрінде жаз. Бірінші есепке қарайық. 254 көбейтілген 3. 3-ті 4-ке көбейтсек 12, 2 жазылып 1 ойда. 3-ті 5-ке көбейтсек 15, ойдағы 1 мен 16. 6 жазылып тағы да 1 ойда. 3-ті 2-ке көбейтсек 6, ойдағы 1 мен 7. Яғни 762-ге тең. Келесі 148-ді 2-ге көбейтеміз. Сонда 2-ні 8-ге көбейтсек 6, 6 жазылып 1 ойда. 2-ні 4-ке көбейтсем 8, ойдағы 1 мен 9. 2-ні 1-ге көбейтсем 2-ге тең. Яғни 296. Келесі ә есебіне қарайық. Бірінші 609-дан 495-ті азайтқан. Сонда 9-дан 5-ті азайтсақ 4-ке тең. Қарыз берейік, 10-нан 9-ды азайтсақ 1, 6-ның біреуі кетті, 5 қалды, 5-тен 4-ті азайтсақ 1-ге тең. Яғни 114. Келесі 850 азайтылған 61. Қарыз берейік, 10-нан 1-ді азайтсақ 9-ға тең. Келесі 5-тің біреуі қарызға кетті, 4 қалды. Қарыз жазайық, 14-тен 6-ны азайтсақ 8-ге тең. Ал 8-дің біреуі қарызға кетті, демек 7 қалды. Және қалған есептеулерді дәл осылай орындаймыз. Яғни 98-ге 329-ды қосамыз. 9-ға 8-ді қоссақ 17, 7 жазылып 1 ойда. 9-ға 2-ні қоссақ 11, ойдағы 1 мен 12. 2 жазылып 1 ойда. 3, ойдағы 1 мен 4-ке тең. Келесі 970 азайтылған 602. Қарыз берейік, 10-нан 2-ні азайтсақ 8-ге тең, 7-ден біреуі кетіп қалды, 6 қалды, 6-дан 0-ді азайтсақ 6-ға тең. 9-дан 6-ны азайтсақ 3, яғни 168-ге тең. Келесі 780 азайтылған 65. Қарыз берейік, 10-нан 5-ті азайтсақ 5-ге тең, 8-дің біреуі қарызға кетті, 7 қалды, 7-ден 6-ны азайтсақ 1, 7-ні өзі түседі. Келесі есеп 974 азайтылған 401.
4-тен 1-ді азайтсақ 3, 7-тен 0-ді азайтсақ 7, 9-дан 4-ді азайтсақ 5. Яғни 573. Келесі 530 азайтылған 432. Қарыз берейік, оннан 2-ні азайтсақ 8, 3-тің біреуі қарызға кетті, 2 қалды. Қарыз берсек, 12-ден 3-ті азайтсақ 9, 5-тің біреуі қарызға кетті, 4-еуі қалды, 4-тен 4-ті азайтсақ 0, яғни 98-ге тең. Міне соңғысы 300-ден 49 азайтайық. Қарыз берсек, 10-нан 9 азайтсақ 1, келесі тағыз қарыз берейік. Яғни 9-дан 4-ті азайтсақ 5-ке тең, ал 3-тің біреуі қарызға кетті, 2 қалды. Демек 251-ге тең. Және А есебіндегі қалған 6 есептің жауабын баған түрінде көрсетілген. Келесі 5-ші есеп, өрнектер құрастырып, олардың мәнін табыңдар. Яғни 2 өрнекті теңестірейік. Мысалы, 7 көбейтілген 7 қосылған 5 көбейтілген 3-делік. Яғни берілген 2 есеп арқылы өрнек құрастырайық. 7 жердегі 7 49, 5-ке 3-ті көбейтсе 15-ке тең. Ал 49-ға 15-ті қоссақ 64. Келесі 8-ді 7-ге көбейтейік. Енді азайту амалын қолданайық. 6 көбейтілген 4. 8 жердегі 7 56-ға тең, 6-тан 4-ті көбейтсек 24-ке тең. Ал 56-тан 24-ті азайтсақ 32. Келесі 7 көбейтілген 9 қосылған 7 көбейтілген 0. Сонда 7 жердегі 9 63, 7-ні 0-ге көбейтсек 0. 63-ке 0-ді қоссақ 63-ге тең. Және 6 көбейтілген 7 азайтылған 9 көбейтілген 2 делік. 6 жердегі 9-ым 42, азайтылған 9-ды 2-ге көбейтсек 18. 42-ден 18 азайтсақ 24-ке тең. 6-шы есеп салыстыр. 2-ні 8-ге көбейту, 8-ді 2-ге көбейту. Яғни бұл екеуі тең. 6-ны 2-ге бөлсек 3-ке тең, 12-ні 2-ге бөлсек 6-ға тең. Яғни 6 үлкен. 5-ті 4-ке көбейтсек 20-ға тең. 5-ті 3-ке көбейтсек 15-ке тең. Яғни бірінші қатар үлкен. 14-ті 2-ге бөлсек 7-ге тең, 15-тен 8 азайтсақ 7, 2-ге тең. 4-ті 2-ге көбейтсек 8, 14-ті 2-ге бөлсек 7. Яғни 8 үлкен. Келесі 7-ні 2-ге көбейтейік 14, 244-тен 230 азайтсақ 14. Яғни 2-ге тең. 7-ші есеп теңдеулер құрастырып, оларды шеш. Яғни 12-ге қандай да бір санды қосқанда 240 шығады. Яғни x-ті табу үшін 240-тан 12-ні азайтамыз. Сонда x-іміз тең болады 228-ге. Орнына қояйық, 12 қосылған 228 тең болады 240-ға. Яғни бұл жердегі сан бізде 228 болады. Келесі 260-тан қандай да бір санды азайтқанда 240 шығады. Енді x-ті табу үшін 260-тан 240-ты азайтамыз. Сонда x-іміз тең болады 20-ға. Сонда орнына қояйық, 260 азайтылған 20 тең болады 240. Яғни бұл жерде 20 саны болады. Келесі, қандай да бір санға 16-ны қосқанда 480 шығады. Яғни белгісіз санды табу үшін 480-нен 16-ны азайтамыз. Сонда белгісіз санымыз 464-ке тең. Енді 464-ке 16-ны қосайық, сонда 480-ге тең. Демек бұл жерде бізде 464 саны бар. Келесі 90-ға қандай да бір санды қосқанда 480 шығады. Ал x-ті табу үшін 480-нен 90-ды азайтамыз. Сонда x-тің мәні 390-ға тең. Енді 90-ға 390-ды қосатын болсақ 480-ге тең. Демек біздің белгісіз санымыз 390. Және қалған есептеулерді де дәл осылай шығаратын боламыз.